14 жасқа толған балаларға арналған. Арма Маңғыстау арнасының көрермені эфирде тең қоғам әлеуметтік бағдарламасы және студияда мен Әсем Ақжігітқызы. Әлемде 7 миллиардтан аса адам болса, 700 миллионға жуығы мүмкіндігі шектеулі жандар екен. Бұл барша адамзаттың 10%. Әр елдің экономикасы мен тұрмыс тіршілігі әртүрлі, сол себепті мүмкіндігі шектеулі жандардың да мәселесі әртүрлі. Жалпы жұмыспен қамту мәселесі де бір-біріне ұқсамайды. Мысалы, Үндістанда тек қана мүмкіндігі шектеулі жандар жұмыс жасайтын дәмхана елдің барлық қаласында бар. Сол секілді бірқатар дамыған елдерде де бұндай жобалар күннен күнге жүзеге асып келе жатыр. Елімізде де бұндай жобалар жоқ емес, бар, бірақ саусақпен санарлықтай. Соның ішінде өңірімізде көбейіп келе жатқаны көңіл қуантады. Олай болса, бүгінгі бағдарламамызда осы тақырыпқа арналады, яғни мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамту мәселесі. Олай болса, студия қонақтарымен таныстырып өтейін. Бибігүл Рамазанова, әлеуметтік кәсіпкер. Зульфия Жакешева, есту қабілеті шектеулі жандарға арналған тігін цехының тігіншісі. Ардақ Жақсылықова, сурда аудармашы. Қош келдіңіздер, қымбатты қонақтар. Студиямызға келгендеріңізге рахмет. Бірден сұрақтан бастайыншы. Бибігүл ханым, осында екі бірдей жұмыс орнын ашуға не түрткі болды? Қайырлы күн, рахмет шақыртуыңызға. Мен ауылда жеке кәсіпкер болған кезімде 2010 жылдан, 9 жылдан бері жеке кәсіпкермін. 2010 жылы жылдың үздік жас кәсіпкері деген әкімнің қолынан марапат алдым. Сол кезде олар біздің қайырымдылық шараларға қатысуымыз, сон барлығына қараған екен. Әуелден қоғамдық жұмысқа етене араласа келіп, 2016 жылы Риза Ана деген қоғамдық қорын ашамын, ауыл әйелдеріне көмектесемін деп, қоғамдық ұйымым болғаннан кейін жыл сайын Алматы, Астана қалаларына форумға барамын. 2016 жылы қоғамдық ұйым ашылып, 2017 жылы Атырау қаласында Асар форумына барып, сахнаға Эмин Аскеров деген жігіт шығады да, сәлеметсіздер ме, менің атым Эмин, мен Астанада тұрамын, менің көзі көрмейтін зағип жандарға арналған корзина тоқитын цехым бар, аутизммен ауыратын балдарға арналған мойка, автомойкам бар дейді. Сосын айтады, құлағы естімейтін адамдарға арналған пиццерия кафем бар дейді. Сол кезде мен, біз былай қарасаңыз, осындай адамдар бар екен білмейді екенбіз. Мен 2017 жылы естігенде, мәссаған, Эмин жасап жатқан тіршілік бұндай болады екен ау, көзі көрмейтін адамдарға жұмыс беруге болады екен ау, құлағы естімейтін адамдар бар екен ау деп таң қаламын. Содан кейін Эминнің инстаграмына жазыламын, жыл сайын Астанаға барған сайын Эминге барып жаңағы құлағы естімейтін адамдар дайындаған пиццаны жеп, сол жерден көремін. Ол жерге келгенде адамдар бір-бірімен танысып, отбасын құрып атыр екен, олар ішінен кішкене той жасап өздері, сөйтіп үш жұп шықты біздің неде деп, фотоларын бәрін іліп қойған. Сол кезден бері мен 2017 жылы өзіме мақсат қоям, мен де осындай жұмыс орнын Ақтаудан ашайыншы деп, сол арманым 2023 жылы орындалады. Жыл сайын Эминнің сабағына барып, әлеуметтік кәсіпкерлерді үкімет қолдайды, әкімдерге барып сұрауыңыз керек деген барлығын Эминнен көріп, біздің жергілікті атқарушы билікке барып, әр жерде ешқандай қараусыз жатқан жерлерді қарап жүрем, помещение дейді ол. Сөйтіп, осы қазіргі біздің кофеханамыз тұрған жерге, ол жерде ештеңе жоқ, черновой здание екен, соны әкімшілікке барып арыз жазам, мен осындай адамдарды жұмыспен қамтимын, осы жерді маған берсеңіз, ремонтты өзім жасап алам дедім. Сол менен кейін маған және менің жанымда үлкен помещениені
мүмкіндігі шектеулі балдарды оңалту орталығына берет, және оң жағымды мүмкіндігі шектеулі коляска де отырған жігіттерге берет. Осының бәрін әкімдікке айтып жеткізген. Мен де ойлаймын, қазір ол жерде Ақтау қаласының әкімдігі үш мүмкіндігі шектеулі адамдарға арналған жұмыс орындарын, реабилитационный центр ашып қояды. Сол сөйтіп біздің проектіміз келді осылай өмірге. Одан бөлек жалпы Астана қаласында Күнде деген кафе бар. Оған да помещениені тегін берген. Күнде кафесі Евразиялық университеттің ішінде. Ол жерде психоневрологиялық аурулар, мысалы психбольницадан шыққан адамдар жұмыс жасайды. Олардың парақшасына да мен жазылғанмын. Оларды да көріп, кәдімгі қуанамын. Себебі психоневрологиялық адамдарды ешкім жұмысқа алғысы келмейді. Өзіңіз білесіз. Ол жерде де бір-біріне үйленіп, жұп құрып отырған адамдар бар. Оларда күніге 5000 теңге береді екен. Келіп, ыдыш жуып кетуге болады. Сол бойда 5000 теңгесін береді екен. Және ол жерде ыдыс жуған адамға да 5000, мысалы, келіп официант болып күтесің, 5000 теңге төлейді екен бір күнге. Сондай мен олардың барлығын парақшасын қарап отырмын. Астанада Эмин Аскеровтың пиццериясы жабылды. Өйткені пандемияның кезінде аренда төлеу қиын болып кетті. Ол центрда орналасқан. Бірақ үкімет Эмин Аскеровке 4 этажды ғимарат берген. Сол жерде ол барлық құлақ істемейтін, сөйлемейтін, мысалы, әлеуметтік кәсіпкер ол үшін бывший алкоголики, бывший наркоманы, әртүрлі категориядағы әлеуметтік осал топтағы адамдарды жұмыспен қамтыса болады. Мысалы, Эминде 4 қабатты ғимаратта әртүрлі категориядағы адамдар жұмыс жасайды. Елуге жуық. Бір оқиғаға бір оқиға себеп болады дейсіз ғой. Сіздің осындай бір игі бастаманы бастауыңызға сол Эмин мырзаның өзінің оқиғасы әсер етті ғой. Мотивация кәдімгідей. Енді әлеуметтік дәмханада қазіргі таңда неше адам жұмыс жасайды? Әлеуметтік дәмхана негізі 15 адамға арналған. 13 адамы қазір мүмкіндігі шектеулі. Мысалы, олар сменмен жұмыс жасайды, ауысыммен, кезеңмен. Мысалы, 2 бариста, 2 еден жуушы, 2 водитель адамдарды әкеліп жұмысқа алып кететін. 2 официант, 2 ыдыс жуушы, 2 помощник повара дейін. Солай бөліне береді категориясына қарап. Күніне шамамен қанша адам келеді? Біздің посетителдер ма? Жалпы адамдардың келуі жақсы ма деген ғой? Біздің кофеханамызда бірінші жыл ондай сауда болған жоқ. Бірінші жылы. Былтырғы жылды айтсам. Адамдар көбінесе біздің дәмханаға неде келеді? Ифтарға. Ауыз ашарға көп келді. Ауыз ашарда сен көп выручка ең көп түсетін кез. Ал қазір біздің дәмханамыз кәдімгі кафелер сияқты жұмыс жасайды. Өйткені бізде не бар? Кофехананың жанында тренинг орталық бар. Сол жерде бізде көбінесе субботы, воскресенье өте көп клиент. Ол жерде әртүрлі сетевой маркетингтің адамдары келеді. Бұлай күндерде бізде 2 компания сағатпен алады сол жерді. Сол адамдарымызға, сол 2 түрлі сетевой маркетингтің адамдары жалдайды. Сонымен біздің саудамызды сол сетевой маркетингке келген адамдар жақсы жүргізіп отыр. Ол да бір бізге жақсымыз. Дәмханадан бөлек осы 2024-ші ашылған тігін цехі бар ғой, есту қабілеті шектеулі жандарға арналған. Енді Зульфия ханымның өзінен сұрайықшы, жұмыс қалай, ұнап жатыр ма? Сәлеметсіздер ме? Жұмыс жақсы, ұнап жатыр. Басқа тігін білмейтін едім, қазір тігіп үйрендім. Біздерге үйретті, ұжымдастарым өте керемет, өзіме ұнайды. Бәрі жақсы. Жаңа, Бибігүл ханым айтып жатыр ғой,
жанағы Эмин Нұржанның ұжымындағы кейбір жастар отау құрып, одан әрі бір өмірдің жаңа парағын ашып жатыр екен. Сол секілді сіздердің ұжымда сондай бір достық қарым қатынас, бір достар тауып, басқа да бір көңіл көтеру үшін орталарға барып тұру сондай іс-шаралар өте ме? Банкеттер бола ма сұра? Коллектив. Я была оттуда. Мен айтай. Керемет, қазір сөзіңіз аузыңызда, бізде көрерменен қоңырау келіп жатыр екен. Алло. Я саламатсыз ба, тыңдап тұрмыз. Мен ана, кезімізде жұмыстан қатты отырдым осы? Жоқ, бұл тең қоғам бағдарламасы. Жұмыспен қамтумайсыз ба? Жұмыспен қамту болғанда, сізде қандай мәселе? Айта беріңіз, сұрағыңызды қоя беріңіз. Сіз мүмкіндігі шектеулі жансыз ғой? Иә. Қай топтасыз? Қай топтағы? Жасыңыз нешеде? 47. 47 жастасыз, иә. Есіміңіз кім? Есенғали Жалғас. Жалғас мырза, рахмет хабарласқаныңызға, сұрағыңызға да рахмет. Қазір бағдарлама барысында жалпы жауап беретін боламыз, иә? Иә. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Осы сұрақты көрермен хабарласқан екен, бірден қойыншы, сіздерде жалпы қазіргі таңда бос вакансия бар ма? Қалай жұмысқа орналасуға болады? Біздің кофеханамызда жұмыс орындары толық. Өзіміздің Айбек деген жігітіміз бар, сұранып кеткен. Сол жігіттеріміз қайтадан келейін деп отыр. Ал тігін шеберханасында негізі 20 адамға жұмыс ашылған. Бүгінгі таңда екі қызымыз Ақтөбеге өшіп кетті, солай. Жалпы тігін шеберханасында жалақыны мен өзім төлеп отырым қалтамнан. Сол себепті қазір бізде ол жерде ондай вакансия жоқ. Өйткені, қараңыз, біз болашақта үлкен-үлкен енді жобаларға қатысып, үлкен-үлкен осы мекемелердің тендеріне қатысқымыз келеді. Оның барлығын алу үшін Қазақстанда тігілген, СТ сертификат деген көптеген сертификаттар керек екен. Біз мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамтып отырғандықтан, біздің ұйымымыз әлеуметтік кәсіпкерлер реестріне тіркелді. Және біз қазір Ақтау қаласындағы Қазақстан Республикасының саңыраулар қоғамының Ақтау оқу өндірістік кәсіпорнын аштық. Сол кәсіпорынмен Ризана қоғамдық қоры бірлесе отырып, осы тігін шеберханасын жүргізіп отырмыз. Бірақ біз негізі 30 адамды жұмыспен қамти аламыз. Оны барлығы уақыттың еншісінде. Себебі жаңағы Қазақстанда жасалған деген қағаздарымызды алғаннан кейін тендерларды ашып қарасақ, мысалы, кез келген бала бақшаға жаңағындай біздің тігіп жатырған өнімдер керек екен. Пастельный белье, жастық қап деген сияқты, простыня. Біз қазір қатыса алмай отырған себебіміз, бізде сертификаттар жоқ. Ал сертификаттарды алу үшін 6 айдан жоғары сенің еңбек өтілің болу керек. Біз қазір сондай еңбек өтілі деген қағаздарға жұмыс жасап жатырмыз. Бұл енді уақыттың еншісінде, болашақта ашылады дейсіз қой. Бос жұмыс орындары, сондай бір вакансия босаған кезде хабарландыруды қай жерге саласыздар? Қайдан білуге болады? Біздер, қараңыз, жалпы біз тек қана құлағы естімейтін адамдарды аламыз. Мысалы, көрші Атырау облысында 700-ге жуық туылғаннан зенетке дейінгі құлағы естімейтін адамдар болса, Маңғыстау облысында туылғаннан зенеткерлікке дейін 1280-нен астам екен. Шамамен екі есе көп. Иә, бізде мысалы Атыраудан да көп. Енді қараңыз, біз қазір не осындай жұмыс орнында ашып жатырмыз. Прачечный, кір жууда ашып жатырмыз. Кір жуудан кейін мысалы бізде тігін цехта жігіттер бар бізде. Сол жігіттер айтады, Бибігүл апа, біз тіккіміз келмейді, біз мебельный цехта жұмыс жасағымыз келеді деп. Осы орайда жақсы хабарыммен де бөлісе кетейін. Жақында бізге бір үлкен компания хабарласып, сіздерге мебельный цех ашып бергіміз келеді деп айтты, спонсор болып. Ол да осы келесі 25 жылдың еншісінде, егер біз мебельный цех ашсақ,
жаңа тігін шеберханасына жігіттердің бәрі сол жаққа етеді. Ал тігін шеберханасына әйел азаматтарды аламыз. Жұмыс орындары көп ашамыз. Көп ашамыз. Сөзіңіз аузыңызды. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Саламатсыз ба, сұрақ қойын едім. Бола ма мұнда? Иә, қоя беріңіз, болады әрине. Алло. Саламатсыз ба. Иә, сіз эфирдесіз, тыңдап тұрмыз, қоя беріңіз. Мен сізге бір сұрағым бар еді. Қазіргі таңда мынау Ресей. Алло. Иә, айта беріңіз, тыңдап тұрмыз. Қазіргі таңда мысалы біз таможен союзде бірге отырмыз ғой, Ресей, Қазақстан, Беларусь мемлекеттерімен. Соған байланысты қандай риск бар бізге? Отандық өнімді жоғалтып алмаймыз ба? Өйткені Ресей үкіметі үлкен держава, 20 миллион халқы бар. Біздің еліміздің халқы Ресейдің Москваның тек қана халқымен тең болады ғой. Сондықтан қазіргі таңда үкіметтен қандай көмек береді нақты бізді қолдау үшін? Отандық өнімді дамыту үшін ғой, иә? Сіздің сұрағыңыз. Үзіліп кеткен секілді. Жақында ғана осы сұраққа қатысты. Мысалы, мүмкіндігі шектеулі жандарға осы Маңғыстауда жергілікті атқарушы биліктен. Я тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Біздерге жергілікті атқарушы биліктен қолдау көп деп ойлаймын. Өйткені жақында ғана облыс әкімі Қазмұнайгаз бен келіссөздерге қол қойды. Мысалы, ол жерде мен оқыдым кәдімгі барлық бақбеттерінен жергілікті Маңғыстауда өндірілген тауарларды Қазмұнайгаздың осы шақта мұнай компаниялары сатып алуға келіссөз, яғни меморандумға отырды. Сол меморандум аясында да бізде облыс әкіміне хат жолдайтын боламыз. Біз осы жергілікті тауар өндіруші ретінде бізге қолдау көрсетсін деп. Меніңше, мүмкіндігі шектеулі жандармен жұмыс жасайтын бірден бір алғашқы жоба ретінде біз жергілікті атқарушы биліктен үлкен қолдау таптық. Мысалы, бізге қазіргі помещениемізді берді. Одан бөлек тігіншілерімізді оқытуға үкіметтен жұмыспен қамту деген бағдарлама бар екен. Әдейі мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамту деп. Біздің тігіншілерімізді оқытуға үкіметтен субсидирование бөлінеді. Және тігіншілерімізге 2 ай стипендия бөлінеді. Олар оқып жатқан есепте біз бұл жандарды 2 ай испытательный срок және әбден үйретуге үкімет бізге сондай не беріп қойды, возможность. Осы орайда біз Маңғыстау облысының жұмыспен қамту басқармасының басшысы Нұрбол Телегенов мырза рахметімізді айтамыз. Осындай жандарды жұмыспен қамту отырғанымызға байланысты біздерге жұмыс орындарын ашуға, субсидированиеге барлығына олар өздері хабарласып, сізге қандай көмегіміз керек, Бибігүл ханым, тағы да жұмыс орындарын ашатын болсаңыз, біз көмектесеміз деп олар қолдау тауып отыр. Енді қараңыз, біз кофехананы сондай программалармен алдық, ал тігін шеберханасында да жаңағы қазір стипендия бәрін алып отыр адамдар. Бірақ жартысы мұндай жандардың несі болады. Мысалы, алдыңғы жұмыстан шығып кеткен, немесе банкоматтары көбісінің несие алып, бұғатта алып атыр. А біз оларға, жоқ, біз сен жұмысқа алмаймыз, сен черный списокта жатсын деп тағы да айта алмаймыз. Мысалы, бүгін, мысалы, міне, кеше айлық бердік. Каждый айдың оны ғой, сол кезде, мысалы, менде 2 тігіншімнің банкоматный карточкасы бұғатта алып жатыр. Мен енді оларға сен банкоматын, оларға айлық түспейді, олардың бұғатта алып жатыр.
Сосын мен айттым, енді бухгалтерге, енді қалтамыздан берек, енді балалы шағасын асырау керек деп. Сөйтіп көмектесіп жатырмыз. Көбі несе, көп қайырымдылық жасадық бұлтыр. Мысалы, бір баламыз сондай банкоматы бұғатталып, Астанадан келген, мияқта туысы жоқ, 2 миллион, 15 мың кредиті болды. Соны, мысалы, менің блогымда жазып, біз ораза айында жауап бердік. Не, қызықты-қызықты оқиғаларда болатыр. Жалпы, мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамту жобасы, ол тоқтамау керек. Енді алдағы уақытта тек, кешірім сұрайым, алдағы уақытта тек өзінің ауқымын кеңейту керек қой. Алматы қаласында тренинг кафе бар. Ол жерде мүмкіндігі шектеулі жандар қызмет көрсетеді. Енді тек жұмыспен ғана емес, одан бөлек топтық терапиялар жүргізеді, бірге көңілді уақыт өткізеді. Жалпы қызметкерлермен бір психологиялық тренингтер өткізіп тұрасыздар ма? Психологиялық тренингтер өткізбеп біз, бірақ бізде кәдімгі ұжымдар сияқты, мереке сайын бізде банкет жасаймыз, бізде тойға барамыз, бізде тимбилдингтер өткіземіз. Біздің де өзіміздің өміріміз қызықты жүріп жатыр өзімізге. Сондықтан оның өзі де, мысалы, бірінші жанағы, неге біз бірінші тимбилдингке барғанда мен мобилографым айтады, Бибігүл апа, сен неге қазанның басында жүрсің, ал сен жұмысшыларың отыр, сен неге дастархан жасап жүрсің дейді. Мен айтам, біз осы кісілерге қызмет етуіміз керек. Олар бала сияқты. Біз бәріміз, мен бастықпын деп төрде отыра алмаймын ғой деп. Сол қызықты күндеріміз біздің басымыздан өтіп жатыр. Ұжымымыз қызық өзімізге. Кәдімгі үйіміздің мысалы, бұл жандар өте чувствительный. Мен бір Еламан деген балам бар, бариста кофе қайнататын. Мысалы, жұмысқа көңілсіз келе жатсаң да, неге көңілсізсің деп сұрайды менен. Неге күлмей келе жатырсыз деп. Сосын, бұл жандарға ұрсуға болмайды. Өйткені, мен өзім вапше бұл жандарға ұрса алмаймын. Осы тұста мүмкіндігі шектеулі жандармен жұмыс жасаудың ерекшелігін ашық айтып өтіңізші. Ол ерекшелігі оңай емес қой, әрине оңай емес. Мысалы, былтыр бізде бір Айбек деген баламыз болды, ол құлағы естімегендіктен олардың сопутствующий нелері болады екен, диагноздары. Ол жұмыс уақытында эпилепсиямен құлап қалды. Біз бәріміз шошып кеттік. Мысалы, ол эпилепсия деген талып қалатын не. Сол кезде мен Астанада әріптестеріме соқтым, ойбай, енді не істейміз. Олар ондайды көп көрген, жұмыстан шығар жібер дейді. Ал ол бала өмір бақи етікші болған. Ол жұмыстан шықпайын, пожалуйста, мен жұмыстан шығармаш деп маған айтады. Сосын біз айттық, ол кезде кафе ашылғаннан кейін, бір-екі айдан кейін, сен онда біз ертең тігін шеберханасын ашамыз. Сөз жақта складчик, кладовщиктен жұмыстарға кіресін деп. Сөйтіп оны, одан кейін ол балалы болды, сөйтіп ол жұмыстан не істеді. Өзі ауылына кетіп қалды, Қызылорданың жігіті, иә. Сөйтіп, қызық-қызық оқиғалар өте көп. Кейде мысалы, ауызашардың кезінде, ыдыс толып тұрған кезінде, мысалы, мен жумайым деп басудың тастап кетіп қалатын кездері болады. Сондай характерлерін көрсетеді. Бір-бірімен ұрсып қалатын кездері болады. Қазіргі тігін цехының жұмыс жасағанына уже төртінші ай тігін цехының ұжымы өте мүмкін. Тігін цехында уже ақыл тоқтатқан 35-тен асқан адамдар. Олар жұмысты қадірлеп біледі. Бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін деген девизбен жүреді. Жақында бізді көрме тең кедергісіз келешек деген неге шақырт, ярмаркаға. Сол кезде олар бір-біріне жан ашып, бір-бірінің өздерінің тіккен изделияларын шығарып, жастықты бәрін шығарып, бір-біріне бір простыня сатса да мәз болып, бір-біріне олар өте сплачонный коллективім, бір коллектив. Бір коллективім жастар, 30-ға дейінгі. Ал енді 30-ға дейінгі үйіміздегі баламызда, мысалы, қарап отсаңыз,
кәдімгі біздің балаларымыз сияқты, подростықтар олар. Олар да ұйықтап қалады, олар да түнімен соткада отырады, телефонда отырады, олардың да өзінің әлемі бар. Ұйықтап қалып, мінездері бар. Кәдімгі подростковый уақыт, кейде менің көмекшілерім айтады, тобымыз бар, чат. Сол жерде бір ұрыс, бейбігіл сен ұрыс шеш дейді. Мен ұрыс алмаймын оларға. Мен айтам, олар біздің подростықтар. 30-ға дейінгі жастар. Жас коллектив, сол себепті олардың да кәдімгі жастар сияқты. Ұйықтап қалатыны, сондай өздерінің нелер бар. Қызық мінездері. Үйрендік әбден. Я керемет. Зульфия ханымға қойыншы сұрағымды. Осы уақытқа дейін, осы тігін шеберханасына дейін бір басқа жерде жұмыс жасаған екен? Қандай жұмыстар жасаған? Үйде отырды ма? Мектептің асханасында ыдыс жуушы болып жұмыс жасадым деп. Тек ондай ұзақ мерзімді жасаған жоқпын, тек қысқа ғана мерзімге ғана алды жұмысқа. Сосын осы жерде тігін шеберханасы ашылып, осы жаққа жұмысқа орналастым. Ұнайды өзіне. Өзіме ұнайды дейді. Иә, ең бастысы сол ғой. Жасаған жұмыстан ләззат алып, сол арқылы өз қаражатыңды табудың өзі бір үлкен жетістік деп ойлаймын. Иә. Басқа жерге жұмысқа барғымыз келмейді дейді. Иә. Өзіміздің ортамыз бар, өйткені дейді. Ал ана жақта сөйлейтін адамдардың ішінде жалғыз өзім, түсінісу қиын ол жерде. Ал мында өзіміз секілді мүмкіндігі шектеулі жандар емін-еркін араласып, бір-бірімізбен ақылдаса аламыз. Тамаша. Рахмет дейді. Рахмет деген сіз. Рахмет. Рахмет. Енді қараңыз, тігін шеберханасына 9-да келеді. Жұмысымыз өте керемет дейді, ешкім ешқандай кедергі жасамайды дейді. Жұмыс тәртібін айтып өтіңізші өзіңіз. Қараңыз, 9-да келеді, 12-ден кете үйге өші. Тек жарты күн жасайды. Сосын өздерінің ішінде барлық условиясын нестедік. Алдында енді қалада жылу болған жоқ, сол кезде салқында болды. Жып-жылы жерде және шай ішетін барлық условиясын. Бірінші сұрағандары бізге шай ішуге болама дейді. Сосын мен айттым, шай ішуге болады, сіздерге стол бәрін қоямыз, тефаль береміз. Өздер шай ішет, өздер әңгімесін айтады. Күндіз шай ішетін барлық условиясын жасап қойдық. Ұнайт өздеріне кәдімгіде шайларын ішіп, олар да үйлерінде, мысалы кебіруілерінде жаңағы сөйлейтін адамдар мен тұратын адамдар бар. Өздері келіп, әңгімені бұрқытып, адушы жұмыс жасайды. Жаңа заттарын бәрін тігет, ұқыпты, шайын ішет. Сон әбетте үйлеріне кетеді. Осы тігін шеберханасының алғашқы қызметкерлерін қалай таңдадыңыздар? Қалай қабылдап алдыңыздар? Қазір қараңыз. Ең бірінші біз ремонтты жасап бітірдік қой, кофе хананы ашатын кезде. Бір пол жуатын қызды тауып алдық. Еден жуушы екен бір сұлулық салонында. Сосын сол қызға мен жаздым. Бұған дейін осындай коллектив болып, таза жұмыс жасап жүр деп мен естіген жоқпын. Көбісі пол жуат, бәр жерде ытыш жуат. Пол жуатын, ытыш жуатын әйелдерге жұмыстың көбісі. Жігіттердің көбісі грузчик, ұн тасиды, қап тасиды, ауыр жұмыстар. А бізде ондай қатты ауыр жұмыс жоқ. Сосын, мысалы қараңыз, біз бір қызды тауып аламыз, соған жазамыз, бізге біз осындай кафе ашамыз, ішінде тек сендер сияқты адамдар жұмыс жасайды деп. Сол бір күнде жиналды ғой. Оказывается, бір құлағы естімейтін адамның қасында сурда перевод болады екен, осы ардақ сіңілім сияқты. Ал сурда переводчик, мысалы 10-15 құлағы естімейтін адамда бір сурда переводчик. Үкіметтен бөлінген соған. Мысалы, ол адамдар ауырып қалса, жұмысқа тұратын болса, дәрігерге баратын болса, қандай да бір ситуация болса, сурда переводшегімен барады. Байланыс орнату үшін ғой. Себебі, кәдімгі адамдар, енді бұлай сөйлеуін бұл кісілер түсінбейді.
сөйтіп сурда переводчик бізге бір күнде топ ашамыз, бір күнде бәріміз жинала қоямыз, сөйтіп бір күнде біздің коллектив сразу жиналды. Сөйтіп сол адамдарға айттық, біз енді тігін цехын ашайын дедік. Тез жиналды бір күнде. Иә, тамаша. Себебі сурда переводчиктер бар каждайын. Каждай сурда переводчикке жазып жібереміз. Бізге осындай адам керек деп. Олар өздері осы орайда есту қабілеті шектеулі жандардың осы сурда переводчиктеріне рахметін дейді. Кәдімгі анасы сияқты болып жүреді. Мысалы, Ардақ сіңілім осы каждай адамның жұмысы жоқ болса, бізге келіп жалынады, мысалы, жұмысқа алыңызшы, жұмыста жоқ деп. Барлық адамдарын жұмысқа кіргізуге тырысады бұлар. Бұларда да келеңсіз жағдай болып қалады. Мысалы, алдында біреу ұрып кетіпті. Полицияда да жүреді күндіз-түні. Сол кезде де арыз жазу керек. Мамас сияқты. Мысалы, бір құлақ естімейтін адамды бір алаяқ алдап кетіпті. Онымен барып, мысалы, сурда переводчигі арыз жазып, жана барлық келіссөзді ол кісінің көзі құлағы аузы ғой. Сол қасында еріп жүріп, түгел проблемасына араласып, сөйтіп жүреді сурда переводчиктер. Осы сурда аудармашы деген мамандықты таңдаған өте қиындығы және қызығы да мол. Осы тұста, Ардақ ханым, өзіңізге қойыншы сұрақты, жалпы осы сурда аудармашы болуға не әсер етті, не түрткі болды? Бұл өте ұзақ әңгіме. Сурда аудармашы болу үшін менің өзімнің отбасымда. Яғни әкем, анам, екі бауырым, естеу сөйлеу қабілетінен шектелген жандар. Сол ортада мен өзім өстім, сол кісілер арқылы мүмкіндігі шектеулі жандардың мінез құлқы, тәртібі, тәрбиесі, қай жерде қалай басқару керек, қай жерде қалай сөйлеу керек, қай жерде қысып ұстау керек деген сияқты, сол барлық несін мен өзім көріп өскендіктен сол жұмысқа орналастым, осылай сурда аудармашы болып. Негізінде ең алғашқы жұмыс орным осы Маңғыстау телеарнасы болған. Демек, сізге ол кісілердің табиғаты жақын ғой, таныс, бала кезіңізден білесіз, бойыңызға сіңіріп, қалай қарым-қатынас жасау керек, қалай сөйлесу керек, барлығын қас қабақтарынан ұғып біліп өскен екенсіз ғой. Иә, бізде жаңа ғана көрерменнен сұрақ келген екен, осы тақырып бойынша жалпы сурда аудармашы болу үшін қандай пән таңдау керек, қандай оқу орнына түсу керек депті. Бізде сурда аудармашы ол деген жоғары оқу орындарында тек қана дефектология. Дефектолог мамандығын оқиды, ол мамандықпенен тек қана сурда аудармашы болып кете алмайды. Ол бізде сурда аудармашы, біздің мемлекетімізде ондай үлкен мамандық мәртебесі ретінде бекітілмеген. Ол жай ғана бізде курстар, яғни қысқа мерзімді оқу, 3 айлық, 6 айлық, 9 айлық. Сол арқылы оқудан өтіп, сертификатын қолына алып, сосын жаңағыдай мекемелерге хабарласып, орналасуға болады. Демек, белгілі бір мамандық ретінде әлі қарастырылмаған, иә? Иә, ондай бізде жоқ мемлекетімізде. Ол біздің мемлекетімізде емес, бүткіл мемлекетте ондай сурда аудармашы деген мамандық бекітілмеген. Жай ғана бұл қысқа мерзімді оқудан. Қысқа мерзімді курстарды кім оқытады? Қай жерден оқисыздар? Бізде жан жақты, Алматыда бар, Астана қаласында бар, осы Ақтау қаласында бар оқыту. Мысалы, Ақтау қаласында Маңғыстау ДИФ қоғамдық қоры бар, сол кісі оқу ұйымдастырады. Иә, Бибігүл ханым, енді осы орайда оқу орындар туралы айтайықшы. Мысалы, біз осы жандармен енді қазір етене араласып жүрміз ғой. Осы негізі біздің Қазақстанда есту қабілеті шектеулі жандарға оқу орындар қарастырылмаған. Мысалы, Алматыда бір мұнайлының, мен апайын білем, ұлының құлағы естімейтін болғасын, Алматыға көшіп кеткен. Себебі Алматыда мықты мамандар бар, мектептерде мықты, ол жақтың құлағы естімейтін адамдар сауатты. Өз құқықтарын біледі, себебі мұғалімдер мектепте мықты. Ондай мектеп бізде батыста мықты мектеп Ақтөбеде дейді. Біздің балдарымыздың бәрі Ақтөбеден оқып келді.
Енді соңғы жылдары Ақтаудан ашылды, бірақ ондай қатты мықты емес. Енді айтайын дегенім, мысалы, біз саңыраулар қоғамымен етене араласпыз. Сол кезде біз сұрақтар өткенде, президент келгенде саңыраулар қоғамының сұрақтар қойды. Мысалы, дзюдоға, бокстан, бұл балдарында күш қайраты күшті, ер азаматтар бар, күшті жігіттер бар. Физрадан сабақ бергім келеді дейді. Құлақ есімет сөйлемейді. Мысалы, неге Қазақстанда осындай адамдарға оқу орны жоқ? Тек қана Минскте, Белоруссияда бар кен. Жоғары оқу орны. Құлағы естімейтін, сөйлемейтін адамдарға осы СНГ бойынша, ТМД-ның елдері бойынша Белоруссияда жоғары оқу орны бар кен. Жоғары оқу орны. Ал мысалы, Қазақстанда тек қана Ақтауда бізде не деп тек АТКС. АТКС деген колледждің ішінде береді, тігінші деген қағаз береді, және аспаз деген қағаз береді. Онда да тек аты, мысалы, оқыды деген. Ал Алматыда стоматологқа оқиды. Зубтехниктерді оқытуға болады ғой. Зубтехниктер, сосын программист бар, айтишник. Мысалы, зубтехник өте жақсы ақшалы мамандық. Мысалы, неге біздің жақтардан сондай оқу орындарын ашпасқа? Мысалы, бұрын осындай садик бар арнайы да, құлақ естімейтін балдардың. Бұрын бір топта екі бала болса, қазір 4-5 бала екен. Күннен күнге, значит, құлақ естімейтін балдар көбейіп жатыр. Оның бәрі қазір цифровой аутизм, сөйлемейтін бала өте көп. Біздің жалпы мына осындай құлақ естімейтін балдарға жағдай жасауымыз керек. Мамандық таңдауға, тек аты барда заты жоқ, тек қағаз берумен шектелмеуіміз керек. Не бізге қаз колледжден аспазға оқыватырмыз, бізді неге алыңызшы дейді, практикаға. Біз үш баланы алдық, соның ішінде күшті бір баламыз ұнап, алып қалдық жұмысқа. Өте тіпті янақты, жұмысқа ерте келеді, бәрін істейді, бүйтіп қалбалақ таптырған. Бұл, мысалы, дені сау адамдардың ішінде де жалқау адамдар бар ғой. Сол сияқты бұл адамдардың ішінде де жалқау адамдар бар. Енді әрине сен жұмысына жауапты адамды алғың келеді. Сол, мысалы, бізге үш жігіт келді, соның біреуін біз жұмысқа алып қалдық, өзімізге тұрақты. Сол баламыз бізге ұнайды. Олар колледжден ештеңе білмей келеді, аспазға оқып жатыр дейді. Сол сияқты, мысалы, мына Маңғыстауда екі медициналық колледж бар. Осы балдарға неге зубтехникті үйретпеске? Стоматолог өте ақшалы мамандық. Бұл балдар жасайды істі. Егер ана жерде бәрін тек қалыпқа құю, форманы алу деген сияқты жұмыстар. Сол жағынан мамандықтан осы балдарға қолдау болса екен дейміз. Мысалы, үлкен жоғары студент болуымыз келеді, универде оқығымыз келеді. Әдемі жас қыздар өсіп келатыр, әдемі жас жігіттер өсіп келатыр. Олар болды, міне, мектеп бітірді, маған келді қазір. Біз ертең прачечныйды үлкейтеміз. Прачечныйға біз бір где-то 10 адам алғамыз, ал мебельный цехқа да 10 адам аламыз. Сонда бізде қазір 38 болса, 58-60 адам аламыз. Біз общий, да, енді жоспарларымыз болашақтағы. Ал ол жастарды неге біз сондай жақсы студент болуға, оқу орын, оларға да неге стипендия бермеске? Сол сондай жағынан стипендия, АКТС қой енді. Мен айтып отырмын, жаңа зубтехник, информатика, жаңа сондай мамандықтар. Жұмыспен қамту үшін жаңа бір мамандық түрлері дейсіз ғой. Дәл осы мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған. Олар жасайды. Тек қазір тігінші мен аспаз бар болды. Бұл енді ауқымы өте үлкен тақырып қой. Алдағы уақытта әлі де талқылай жатармыз. Бізге берілген уақыт өте санаулы. Бүгінгі тақырыбымызды жақсылап ашып, керегімізді көрерменге жеткізе алдық деген ойдамын. Сіздерге рахмет. Осында игі бастаманың басы қасында жүргендеріңізге рахмет. Студиямызға келгендеріңізге де рахмет. Сізге де рахмет. Көрсікенше күн жақсы болсын. Қымбатты көрермен, бағдарламамызға берілген уақыт осымен аяқталды. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.